Hey, баршаңызға сәлем достар, сіздермен мен бүгін Файрус. Бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. О, жоқ, ойнап айтамын достар, біз бүгін, яғни Майнкрафттың клондарын ойнаймыз. Мен. В общем, Локи Крафт деген осындай не Майнкрафт ойнаймыз. Газ. Тартайық. Достар, біз бүгін не компьютерден емес, яғни мен соткадан, өз соткамнан осыны ойнайтын боламын. Қазір достар тартылып мен кіріп алайын. Опа, тартылды. Тартылып жатыр. 97 болдық. 99. Давай достар, тездетіп 70 подписчикке жетіп алайық. Так, енді кіреді мынау екі. Так, достар, графикасы осындай екен. Так, играть, создать новый мир. Так, мой мир. Так, твой, создать мир. Түсінбеймін. Так, так, мына қараңыздар, графикасы осындай. Так, не бар бұда? Не басқа екен бұда? Анау зажигалка, мынау не? Создать деревенскую. А, мына жақта еще анау жұмыртқа. Так, алмазный броняны тексеріп көрейікші, достар. Алмазный. А, бізде басқа версияларда не емес пе? Мынау не? Золотой шлем. Коронанікі сияқты екен. Так. Икс аяқтай. Так. Киік. Ой, ема, достар, мына качествосын қараңыздар. Так, мынау жағылады ма? Мына жақта бір нәрсе шығады екен. Так. Блоктарды қойып көрейік. Графикасы бағанағыдай. Жарайды, достар. Так, не бар тағыдай уақытта? Зелье опыт. Зельялардың түрі басқа екен енді. Достар, бұрын бәріміз осындай Майнкрафт ойнайтын едік қой, иә. Так, достар, ал біз зелье опытта жүрек дейді. Достар, в общем, біз не басқасына кеттік. В общем, достар, біз бүгін мынау Кавайи мир деген скачать етеміз. Так, анау маған не дос қызым айтты, осыны скачать етіп ойнап көрші деді. Мынау, по-моему, қыздарский сияқты, иә? Жазылған күтейік. Так. Аяқта былай қарасам, нормальный Майнкрафт, достар. Жазылған 92 болып, 99 установка. Кавай мир дейді. Кавай мир. Так. Ага. Енді осыған кіріп көрейік. Так, бағанағы сияқты, бағана Майнкрафт сияқты. Надо, короче, осылай қойып жүрмін. А, жоқ, мына жақта выживание ойнап. Ағаштар розовый ма? Не біле. Так, достар, және мынандай не? Яғни сердце, яғни дизайнымыз розовый, иә? Ал творческий қойып көрейік. Достар, қараңыздар. Қойылды. Күннің өзі розовый ма? Розовый ғой бүкіл заттар мына жақта. Татару. Маған шейін ба? Ой, ой, ой. Деревянный мяч. Огненный шар. Алмазный бронясын қараңыздар. Алмазный броняны көрейік. Қазір киіп. Не бар тағы мына жақта? Мына не? Спаунер монстров. Міне торт дейді. Міне не бар екен? Киндер не істеп жүрмін? Киндерға ұқсайды екен. Так. Еще қыз киім берген емес маған. Торт. Базарлық. Лодка. Нақты анау кішкене нелерін ауыстырып та, анау фактарын, яғни Тортты мынандай қылған. Дайдан шығар. Доски из. Достар, бұны көрдік. Ал келесін көрейік. Ал келесі ойынға кеттік. Ал достар, біздің келесі ойынымыз Firecraft 3D Pixel World дейді. Так, бұл да атыстасын. Ба? Атыс емес. Так, установить. Суреттен бүйтіп көрейік. Мына мылтық болады екен, иә. Қазір көретін боламыз, мылтық бола ма, болмай ма. Ja, достар, жазылсын. Ашын достар, бізде мына ойын тартылды. Открытты басайық. Открыт и клик. Так. Так. Кірсін. Бұл да ана Майнкрафтта, ана біз кәдімгі Майнкрафтта не істейміз ғой? Блок сындырып сөйтсек, мынада, мынада зомбилар бола ма? Да ну, метеорит. Так, зомбилар болады екен, иә? Еще ана кіргенде қозғалып тұрады зомбилар. Так, достар. Кірсін, бұл кіртікке. Ат деймін маған не? Бар дедім ма не? Басында үйрек болмай. Басына қой. Сөйтіп қозғалып жүрсең өзі ата береді екен, иә? Қойым, окей. Окей. Достар, шыны керек, қызық ойын екен. Басында ана зомбилармен қалай атысасын істеу керек екенін үйретіп телефоным шығып кетті ғой. Так, MP5 дейді. Былай кеттік, қайтадан ойнайық. Достар, шыны керек. Келесі левелға көрейікші. Ой, бір. Біз достар үшін көп ойнадық қой. Яғни достар, мына қызық ойын екен. Качествосы да былай-былай не нормально достар. Сіздерге ойнауға кеңес беремін. Достар, бізде осымен видео аяқталды. Сіздермен мен